Чемпион болам деген адамға жаңағыдай керемет залдың да қажеті жоқ. Осындай жерден де чемпион болуға болады, тек еңбек етсе ғана болады. Ең бірінші стойка үйренген осы залым болатын. Осы жерде дайындалып, ары қарай жарыстарға шығып, мінекей, көріп отырсыздар, енді қазақтың алдында жүрміз, Қазақстанның алдында. Әлемді бағындырдық. Алла қаласа, енді Олимпиада қалды. Ары қарай көк туды желбірету мақсатым, Алла қаласа. Азиатский игрде, енді Азия ойындарында, Олимпиадаға жаңағы жолдама бергендіктен, енді барымызды саламыз. Темный лошадка болайын деп тұр. Неге десе, бұл өйткені ешқайсысымен ойнамаған. 57-те олардың ешқайсысымен кездеспегенбіз. Сол себепті бізге де оңай болмайды. Оларға да Махмұд өте қиын соперник болады деп білемін. Енді мен өзім Махмұдқа қатты сенемін. Алла жазса, биыл Олимпиадаға лицензия алатын болсақ егер, бізге Олимпиада оңай болады деп есептеймін. Неге десек, қазір біз салмағымыз 58-59.